Әрбір бейсенбі күні әруақтар босағаға келіп, Құран дәметеді деген рас па? Халық арасында бейсенбі күні өлген адамның рухы жер бетінде жүреді деген түсінік бар. Дін тұрғысында бұл рас па? Бұл жайлы Арман Қонышбаев жауап берді. Қазақта өлген адам үшін 20-сын, 7-сын, 40-сын, 52-сын жылын беріп жатады. Бұл дінде жоқ. Бұл халық арасында пайда болған жоралғы. Бұл жайлы діни басқарма тарапынан да айтылып жатыр. Асты белгілі күнге қарамай, кез келген күні берсеңіздер де болады. Қарызданып, қауғаланбай ас беріңіздер. Әруағатына Құранды кез келген күні бағыштауға болады. Күндердің сұлтаны жұма, одан кейін дүйсенбі, бейсенбі күндері де қасиет саналады. Дүйсенбі, бейсенбі күні пайғамбарымыз ораза тұтқан, оған алланың сәлемі мен саламаты болсын. Халық арасында бейсенбі күні әруақтар күні, әлде молдалар күні деп шығарып алған. Бұл күні әруақтар босағаға келіп, Құран дәметеді деген түсінік бар. Бұл халық арасында тараған жайт. Дінде мұндай жоқ. Бұл күні әруақтар елді аралап жүрмейді. Әруаққа Құранды шамаңыз келген күні, кез келген күні бағыштауға болады дейді Арман Қонышбаев. Мәселен, бір хадисте пайғамбарымыз былай деген екен. Мүмин мұсылманның рухы алынғаннан кейін, оны Алланың қасындағы рахым иелері қарсы алады. Құдды дүниедегі сүйіншілеушіні қарсы алғандар секілді. Сонда рухты алып келген періште, бауырларыңа мұрсат беріңдер, демалсын, өйткені ол ауыр жағдайда еді дейді. Олар, яғни рахымға бөленгендер одан, пәленше не істеп жүр, түгенше не істеп жүр, пәленше үйленді ме деп сұрастырады. Осы кезде одан бұрын өлген адамның дүниедегі жағдайын сұрастырғанда, ол менен бұрын өліп кеткен еді деп жауап береді. Сонда олар, яғни рахымға бөленген рухтар, демек, оның рухы мәңгі қалатын әл хауияға кеткен екен. Яғни, егер ол сенен бұрын өлген болса, және біз оны мұнда кездестірмеген болсақ, демек тозаққа кеткен екен. Ол неткен жаман жер еді дейді. Сахаба көзін көрген Ибн Убайд Ибн Умар былай дейді. Адам жан тәсілім еткеннен кейін оны отнеде рухтар қарсы алады. Одан жол жүріп келген жолаушыдан сұраған сияқты жаңалықтарды сұрай бастайды. Пәленше не істеді, түгенше не істеп жүр. Сонда жаңа келген рух, ол бұрын қайтыс болып кеткенде оларға келмеген рух жайында айтады. Демек, оны әл хауия мекеніне алып кеткен екен ғой мәңгіге дейді. Осы, және осыған ұқсас риуаяттарға қарасақ, әруақтардың бұ дүниедегі жақындарының жағдайларынан хабарсыз екендігін байқаймыз. Ал егер әруақтар бейсенбі және жұма сайын келіп тұратын болса, достарының жағдайларынан хабарсыз болмас еді ғой деген ой туындайды. Ал енді имам Мәлік ибн Әнәстің мынадай сөзі бар. Маған жеткен мәлімет бойынша, мүмин мұсылмандардың рухтары еркіндікке жіберіледі, қалаған жақтарына барады дейді. Имам Мәліктің бұл сөзі осы дүниеден көрі барзақ әлеміндегі жағдайды, яғни о дүниедегі жағдайды баяндап тұр деуге көбірек жанасады. Неге десеңіздер, о дүниеде кәпірлердің рухтары қамалып, азап шегеді. Мүмин мұсылмандардың рухтары барзақ әлемінде еркіндікте болып, бір бірлерімен жолығатындықтары, өзара зияратқа барып тұратындықтары деректер айтылған. Жаңағы имам Мәліктің сөзі осы жағдайға ишара етіліп тұр. Әруақтар түске кіре ме? Ата баба, немесе бақилық болған туған туыстардың, достардың әруағының түске кіруі шындық. Алла елшісінің түске кіруі соның бір айғағы. Олар кейде адамның түсіне бір нәрсені хабар беру үшін кірсе, кейде жайдан жай кіруі мүмкін. Ондайда қазақ халқы Құран дәметіп келген болар деп, әруағына Құран бағыштап жатады. Осы тұрғыда әруақтың түске кіруін кей ислам ғалымдары ұйқыдағы адамның рухы мен о дүниелік адамның рухани тұрғыда жолығу деп түсіндіреді. Ұйқы кіші өлім екендігі баршаңызға мәлім. Адам ұйқыға кеткен кезде оның рухы о дүниелік туған туыстарының немесе дос-жарандарының рухтарымен жолығады екен. Кейін Алла тағала ажал жетпеген ұйқыдағы адамның рухын қайта жолдап, ол оянады. Бұған байланысты сахаба Абдулла ибн Аббастан мынандай сөз жеткен. Естуім бойынша, тірілер мен өлілердің рухтары ұйқыда ұшырасады. Олар өзара хабар ұшырасады. Сосын Алла тағала өлгендердің әруақтарын ұстап қалады да тірілердің рухтарын денелеріне жібереді. Олай болса, ата баба әруағы бейсенбі жұмада келеді деген мәлімет қайдан шыққан? Зерттеп зерделеп қарағанда анықтағаным, мұндай мәлімет исламдағы шиизм бағыттарының жазған діни әдебиеттерінде жиі ұшырасатын көрінеді. Шииттер бұл ағым, яғни исламдағы секта. Мұхаммед пайғамбардың өлімінен кейін пайда болған ағым. Бұлар, әсіресе рафизилер, пайғамбар қайтыс болғаннан кейін халифалыққа әзірет Әли лайықты еді деп, Әбу Бәкір және Омардың халифалығын мойындамаған. Бірнеше сахабаларға мұнафилық сипатын тағып,
Айша анамызды зина қорлықпен айыптады. Қазіргі таңда шиизм бағыты Иран Ислам Республикасының діни ұстанымы болып табылады. Дәлірек айтар болсақ, шет ағымдағы әйгілі еңбектердің бір саналатын Әл-Кафи атты кітапта бұл еңбекті сүннеттер тарапынан мойындамайды, осыны ұмытпаңыздар. Аталмыш мәселеге қатысты мынадай риуаяттар орын алған. Жағфар ас-Садиқ айтады, шынында муминнің рухы отбасын зиярат етеді, сонда оған ондағы ұнамды нәрселер көрініп, ұнамсыз нәрселер көрінбейді. Кәпір де отбасын зиярат етеді, оған ұнамсыз нәрселер көрініп, ұнамды нәрселер жасырын қалады. Олардың ішінде жұмасына бір рет, амалына қарай жиі келетіндер бар делінеді. Бірінші Әбул Хасан, яғни Мұса әл-Қазым айтады, мен одан өлген адам отбасына келе ме деп сұрап едім, ол иә деді. Қай уақыттарда келеді дегенімде, дәрежесіне қарай жұма күні, немесе жұмада бір, айына бір, және жылына бір рет деді. Қандай бейнеде келеді деп сұрадым. Жұмсақ құстың бейнесінде, үйдің қабырғасына барып қонады. Егер ол отбасының жағдайы жақсы екенін көрсе, қуанады, ал жағдайы нашар екендігін көрсе, қайғырады деген. Шәжәрәту Тубатты басқа бір шейітті еңбекте мынадай риуаят келтірілген. Алла елшісі, өлілеріңе сыйлық сыйлаңдар деді, сонда уа расулаллах, өлілердің сыйлығы қандай болады деп сұрайды. Ол садақа, тамақ беру және дұға жасау деді де, әрі қарай шынында мүміндердің әруақтары әр жұмада дүние аспанына келеді. Қабірлерінің жанына және үйлерінің тұсына келіп, әрқайсысы қайғылы дауыспен және көздері жасқа толы күйде, «Ей отбасым, ей ұлым, ей әке шешем, ей туыстарым, Алла сендерді рахымына бөлесін, бізге дирхаммен, немесе динармен, яки күлшемен, не болмаса, киіммен жұмсақтық етіңдер, сонда Алла сендерді де пейішті киімдермен киіндіреді» деп дауыстайды делінеді ол риуаятта. Қорытынды. Ата-баба әруағының әр бейсенбі және жұма күні келетіндігі ғайби мәселелерге жатады. Оның рас өтірігін дөп басып айтуға адам баласының ақылы шектеулі, ал дінімізде ол жайында сөз етілген нақты аят немесе хадис жоқ. Алайда ондай нәрсенің болуы мүмкін бе десеңіз, Алла қаласа мүмкін емес нәрсе жоқ екенін ұмытпаңыздар. Алла қаласа әуелі құлдарына керемет ретінде мұндай мүмкіндіктерді беруі мүмкін. Әйткенмен жаңа атап өткеніміздей, кейбір риуаяттарға қарасақ, жалпы о дүниелік болып кеткен адамның рухы бұ дүниеге келмейтіндігін топшылауға болады. Оның үстіне рухтар әлемін барзақ әлемі деп атаймыз. Барзақ – бөгет, кедергі деген мағынада. Өзінің аты айтып тұрғандай, о дүниеден бұ дүниеге өткізбейтін бөгет бар. Құран кәрімде олардың артында қайта тірілетін күнге дейін бөгет бар, барзақ әлем бар делінеді. Бірақ берген қайыр садақаларымыздың, оқ бағыштаған Құран аяттарымыздың және жасаған дұғаларымыздың сауабы Алланың қалауымен ата-баба әруағына жететіндігіне күмән жоқ. Ең дұрысы Аллаға мәлім. Құрметті көрермендер, айтылған деректерге қатысты сіздердің де қызықты пікірлеріңізді күтемін. Аман, сау болыңыздар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.